Достар, сіздермен бірге мен, Ойындар каналы. Достар, бүгінгі видеода біз, менің қасымда Диас, яғни каналының аты Рейден. Достар, бүгінгі видеода біз Brawl Stars ойнайтын боламыз, ал Джек Шадоу ойнайтын боламыз. Кеттік. Біз екі рет уже ұттық, бізде новый аккаунт екеумізде. Одан негізі көп көп болған, менде де. Новый аккаунт аштық. Мына жақта Поколар мен Кольт. Келмей ақ қой, келмей ақ қой. Ей, мынаны өлтіре салайыншы. Братан, бері келсей. Достар, анау менен қашып бара жатыр. Ей, Кольт мені өлтіріп тастады. Қаш. Кольт сені өлтіреді. Нет, нет, нет. Ана жақта Поко тығылып тұр. Қаш! Өлдім. Мен тірілдім. Ей, Барли, Барли. Мен сені күтейін онда. Әйтпесе қазір мен аналарға барғызам. Екінші орын алатын сияқтымыз да. Аналар қаяқта вообще? Алдымызға атып қояйық. Ойбай, міне, ана жақта тірілді. Өлтірдік. Уф, сегіз банка. Мына жақта алдым. Ой, бля. Ойбай, боқта жедім. Достар, өтініш, лайктарыңызды басыңыздаршы. О, 10. Менде толды особые события. 2 күннен кейін ашылады. Яғни не, жұма ашылады, жұма. Неге Шелли таңдамайсың? Не? Кольтті көтересің бе сен? Кеттік па? Саған көп берген жоқ па, не? Менде неге бірінші ранг? А, иә, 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 айтпақшы. Тоғыз көп. Ой. Уф, анау маған ультасын жасаса, пипец қой. Мына жақта банканы сындырайын. Мынаны ала салайын да, барып ана жақта екі банка тұр. Соны сындыра салайын. Ойбай. Мына жақта Нита мен Поко менде қатып жатыр кішкене. Сталкин. Менде 10 банка. Ананы ал. Мына жақта тірілді, мына жақта демек. Ұттық. Изи катка. Кішкене қалып тұр, тағы ойнасам бұл. Ойбай, менде зарядка болып жатыр. Кеттік. Так. Тағы ойнаймыз, а? Давай. Кстати, выбрать. Вот я все хотела на один. Рахмет. Ей, мен өліп қалмауым керек. Қаш. Кетіңдерші. Ойбай, ана жақта. Ой, үш банка, бірақ мына екеуі менің артымнан келіп келатыр. Бар, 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 үш, екі. Ойбай, мен өлдім. Ұтылдым мынау. Да. Қашуым керек еді. А, Ештеңе бітті. Менде нөл. Мен үш. Давайте Браул ойнайық. Достар, Браул ойнаймыз. Браул. Филд гол. Филд гол. Шелли таңдадым ба? Мен уже кольтті көтердім оңға. Кеттік. Сен өлтіріп тастадың ба? Нет! Елпем, екеуміз өліп қалдық. Пиздец, давай. Шан. Ойбай. Близнец. Unfriend boy. Қашып бара жатыр едім. Өлтіріп тастады ғой. Өлдің ау, қасқа. Или гол. Давай. Гол. Белизна деп қоймаймын, әде. Мен супер игрокпын. Е, наконец үшеуі де толды, қара. Маған қазір қанша береді деймін. Көреміз қанша. 750. Толды менде. 10-ға дейін толды. Мега ящик аша. Достар, мен мега ящик ашамын. А, жоқ, мега ящик ашпаймын. Иә? 10-ға толтыру керек кемінде. Мақтатасың ба? Блин, достар. 750 миллион. Ем. Кімде осындай болды? Лайк басып кетейікші. Веб камера қосып. Менің қасымда міне Диас. В общем, кеттік, ойнаймыз ба? Келесі катка. Тағы біреу бол. Тағы біреу бол ойнаймыз. Ойнайық, достар, давайте. Сіздер лайктарыңызды басыңыздар. Мистер Бахауат деп жатырмын. Ойбай, мыналар да чёртский команда ғой. Ё-моё. Ей, пиндер, пиндер. Сен оны алдай тұр. Ой. Мен тупить еттім. Тупить етіп кеттім. Ана жаққа қарай жүгір. Мен мына жақта тупить етіп жатырмын. Мына жақта тупить етіп. Чипси. Теуіп, теуіп үргелді. На, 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 үшеуін шашып тастаймыз. Менде добе. Бірақ мен тупить еттім. Мен өзім өлтірдім. Кішкене қалып тұр толғаны. 30. 80 болды. Мен жаңадан аккаунт аштым. Және мынау да ашты. Yes. Да, я өзім одиночный ойнаймын ба? Толтырып тастаймын сразу. Мен де толтырып тастаймын. Давайте шаг. Мен де толтырып тастайын, достар. Одиночная шида. 10-ға дейін толтырып тастау керек маған. Көре ма сіздерге? Гол шықты ана жақта менің қасымда. Сен болсаң да, прикинь. А? Менің қасымда да. Мына жақта бұл жүр, Артур аты. Мына жақта біреу Криса, по-моему. Ұтылып қалдым ба не? Қазір мына жақта. Мә, көрдіңіздер ма, мен бұл Крисамын ғой. Ойбай, мен де қашайын, қашайын. Елім барда елімді тауып қашайын деп едім. Бірақ мені де өлтіріп тастады. Маған кубок берген жоқ. Берді, хотя бы бір. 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 Ондай кубок ешкімде жоқ. Е? Бірақ ешкімде жоқ негізі. Мен бұны өлтіріп өлтіріп, ол екеуі мені өлтіріп еді, мен оны өлтіріп. Мен болды көтеремін ше, өзім. Давайте веб-камера мына жаққа қойсаңшы, не вот, а, вот, болмайды екен веб-камера мына жақта. Просто мешает деп тұр да. Мен мына ортаға қойсақшы. Ой, жоқ, ей. Давайте одиночная. Маған аз қалып тұр мега ящикті. Көмектесіңіздерші. Пожалуйста. Менің қасымда Барли тірілді. Мен Барли мен Шеллиді өлтіріп тастаймын, тастаймын да тастаймын. Бірақ ол менің Барли. Мен Барли. Қашу керек. Ой, бергешші, Шелли. Қорқақ. Ойбай, мен әлі ультам жоқ, одан өлтіремін. Тастайын да. Ой, мә, мә, мә. Ой, қаш, қаш. Бірақ мен неге қашып жатырмын? Банкам көп одан. Үш ақ банка. Өліп қалдым ба? Өліп. Е, бері келе. Бері келсең, неғып қашып жүрсің, Нита? Нита. Иди сюда. Бері келсең, қазір ойландырып өлтіремін сені бар ғой. Иди сюда. Мен ультам болса, қазір саған изи жетіп алушы едім. Ойбай, мына жақта Шелли күтіп отыр екен ғой. Ойбай. Жазуға болмайтын еді ғой. Ол бот шығар, может, е. Ана өлді, достар. Точнее. Если мен веб-камераны жауып тұрсам, кешіріңіздер. Өйткені менің қолым мына жақта, мына жақта тұр. Мына жақта мен точно өлемін қазір, е. Или ош, екі Шелли, бір бол, мен қалдым ғой мен. Міне, ұтылдым. Всё. Екінші орын хотя бы, достар. Жарайды ғой. Доллар, 500 мың. Роман, что-то. Қазір мен мега ящик ашатын боламын. Может быть, осы видеода ашатын сияқты. Білмеймін, кім түсетінін. Прикинь. Спайк түссе. Легендарка түссе. Вот такая фейл. О, Кольт қатып тұр қазір. Бытты шытын шығарамыз қатып тұрғанда, мә. Е, көрдіңдер ме? Осындай кімде кездеседі Бравл Старс? Кім Бравл Старс ойнайды? Комментарийға жазыңыздар. Достар, мына жақта менде мешать етіп жатыр. Олар сіздерге, иә. Сіздердің беттеріңізге бір ұрайын деп ойлайтын. Ана көлікті бірінші өлтіріп тастау керек маған. Жоқ, қашып бара жатыр менен. Ары қарай мынау ісін тындырсын деп едім. Мына жақта көлік. Ей, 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 мені өлтірді. Өлтіреді, өлтіреді. Қаш, қаш. Ой, өлтіріп жіберді ғой, көрдіңіздер ме? Қалай өлтіріп жібердім? Ема, көрдіңіздер ме? Ема. Менде де сондай кездескен жаңа ғана. Ема, қалай өлтіріп тастадым. Ема, шошып кеткенім бар ма? Ема. Ана жақта екі банка жатқан еді. Алып тастапты уж. Мусормен алып тастаған ғой, да? Менде видео ұзақ болатын сияқты, достар. Иә. Ема, болды. Изи өлтіресің ғой бірақ. Қиын болды. Өлтірдім. Ей, тағы бір катка ойнаса болды. Мен аны болға, болды, 10-ға көтеретін сияқтымын. И бүгінгі серияда мега ящик ашатын сияқтымын. Менің ойымша. Солай. Менің шашымды қараңыздар. Келесіде сызып қойдырды. Өйткені каникул мектепке, бірақ бұлай баруға болмайды. Күнде болмайды деп, күнде болады. Күнде болмайды деп айтпасыңыздар. Ана бейшара болды. Скин жоқ қой. Ойбай, скин деппін ғой. Иә, скин. Скин ба, немене аты? Иә, скин ғой. Бұл, иди сюда. Мә, мә, мә. Булдар негізі мықты, иә? Криса ғой. Булдың қазақшасын кім біледі? Криса ғой. Комментарий жазыңыз. Е, мен айтып қойдым ғой. Қалай комментарийға жазасыздар? Мына жақта екі банка. Мына жақта екі банка өлтірдім. Ей, бу, ей, бу. Ойбай, мені өлтіре жаздады ғой, достар. Қазір мен оған дайындалып барайын. Қазір көкесін танытайын, көкесін, көкесін деп адам, бірақ мені өлтіре жаздады, достар. Ойбай, ана Роза мені артынан қуып келе жатыр. Қуып келе жатыр, қуып келе жатыр. Aa, секірді маған. Ойбай, ел Примо. Ел Примо, не болдың, ей? Ей, 8 банка менде. Ойбай, 8 банка. Бітіне 8 болды. Е, наконец-то екеу толды. 1000 береді қазір маған. 1000, достар, 1000 қазір. Қарап тұрыңыздар қазір. Қарап тұрыңыз. 1000. 12-ге толтырып тастағансың, қазір мен мега ящик ашамын. Мен ашпаймын, досым ашады. Не өзің сөйлейсің. Жарайды. Ну, сен аш. Екеуміз. Давай. Давайте так. Ал, Бір. екі рет секіргенде ашамыз. Бір. Бес, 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 бес. Жеті. Эль Примо! Шошып кеттім ғой. Жүрегім жарыла жаздады ғой. Мен ойладым басқа. Мен түспейді деп ойладым, бірақ мен, оказывается, түседі ғой. Эль Примоға берейік. Достар, в общем, мынаны өшіріп тастайын. Мен Эль Примо ойнаймын. Мына жақта өшіріп кету керек. Жүрегім тоқтап қала жаздады достар. Эль Примо түскенде. Қуанып кеткенім бар, басқа біреу түсті маған. Ана жақта Лео түсіп отырған. Осындай лайктар білесіздер ма? Осылай келеді да. Келеді да, достар. Осыдан простой ящиктан не түсіп келе жатады да, қараңыз. Леон түсіп келе жатады да, Эль Примо айналып кетеді. Эль Примомен ойнаймын қазір. Один. Жыртам. Жыртам қазір. Осы видеоның соңында білесіздер ма? Пас етіп ойнаймыз бірге. Ойнап кетемін, иә? Қазір біз не мифик түсіріп жатсақ, мифик бір нәрсе түсіріп жатсақ, короче, анау мыңға жеткізгенде кім не спрот түсіріп алды ғой, солай сияқты. Түсіріп алсақ, осы аккаунтты разыгрывать етеміз. Или бұрынғы аккаунт. Или мен өзім аккаунтты разыгрывать етемін. Эль Примомен кім ойнай алады? Мынау ұшып кетті ғой анау. Біз ғана ғой деймін, иә, мына жақта про өйткені өйткені сен 10 мыңға дейін көтермейсің ғой. Енді көтеремін дейміз. Баяғыда мен Эль Воронды тупойский персонаж деп ойлағанмын да сонда. Мен бұрын білесіздер ма? Сосын аккаунт Мен Бравл Старста нуб кезінде мен Эль Примо түссе қуанатын едім. Е, Эль Примо түсті. Мен ойлап қалатынмын, Леон түсті маған деп. Мен Леонды кім екенін білмейтін едім ғой. Мен маған Ворон түскенде үй дейтін едім ғой баяғыда. Ворон түскенде үй дейтін едім. Маған Эль Примо түссе, мен маған Эль Примо түседі да, мен қуанамын да, ал бір бала бар, ютубтан көргенмін. Эль Примо түседі да, е, е, е дейді да, мега түссе, үй дейді ғой. Не Таза сияқты. қақпайды ғой. Блин, сен просто ойнаған кезде азыр екі кубокта кім түскенде? Новый аккаунт 400 кубок и 300, ой, 12-ші неге дейін алып саласың. Баяғыда мың кубокта мифик түсірген. Достар, в общем, мен бүгін видео ұзақ болайын деп тұр, иә? В общем, мен ұзақ қылдырамын. Бірінші рет ұзақ қылдырайын деп жатырмын. 30 или 1 сағат қылдырайын ба? Көреміз. Зарядка бітіп қалмаса егер. Поко, мен сені сразу өлтіремін. Менің бірінші өлтіретін адамым сен. Ойбай, екі Поко. Екі Поко, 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 Поко. Екі Поко. Эль Примо мен қазір. Эль Кампион. Эль Кампион дегенмін. Эль Кампион. Эль Примо. Тағы ультам толтырып аласың. Мен жақта бәрі банканы мен сындырып жатырмын. Ана жаққа секіремін. Ана банканы сындырамын. Мына жақта Нитамен қалдым ғой. А, жоқ, өзіммен қалдым. Ұтылдым ба? Менде 11 банка. Эль Примомен. Мен Розамен қалдым айтсам. Өйткені Роза тірі жүрді мына жақта. Кустарды тығылып тұр, по-моему. Мына жақта, мына жақта. Әне жүр ғой 4 банкамен қасқа. Ей, өлдің дей бер қасқа. Мен сені оға. Қазір зонаға күйдіріп өлтіремін мен сені бар ғой. Берге. Берге сен не қашып жүрсің? 13 банка. Видео уже 19 минут. 20 бердім. 50, енді 50 керек. Тағы бір катка, и менде 20 минут видео болды. Бірақ мен каналымда 20 минут, 22 минуттық видео шығып болған Майнкрафттан. Ал енді менде мына жақтан 30 минут или мына жақта тығылып тұрайын да, да. Осылайынан келейін да, мынаған атқылай берейін, атқылай берейін, атқылай берейін, атқылай берейін. 2 банка. Осылай мына жаққа қарай секіреміз. Мен неге секірдім десеңіздер, өйткені мен ультам по-любому тез толады, өйткені мен адамдардың профилін өлтіріп. Өйткені аз көбік нуктар ойнайды. Ей, ей, сен менің банкымды алып арғын жүре беремін дейсің бе не? Ойбай, неге секірдім мен? Бәрі. Ой, ана кольтті өлтіремін. Қалай да. Иди сюда, ей. Мен сені неге ультам толтырмадым? Ұттым, достар, менде 10 банка. Бірақ ананы алып білмеймін. Достар, лайктарыңызды басыңыздар. Қазір мен большой ящик и бір бір мега ящик деп жатырмын. Бір маленький ящик. Кеттік. Так, одиночная шведа. Шведа ойнау керек. Пако, Пако де. Мистер Бак. Менде уже, білесіздер ме, менде 3 аккаунт бар. Если 3-ші аккаунтта қандай видео түсіресің десеңіздер, білмеймін. 3-ші аккаунтта мен только влогтар түсіремін. Тіркеліп кетсеңіздер. Мен қазір ортаға барып секіремін ана жаққа қарай. Ей, мен неге итересің, е? Мен саған не істедім? Шелли. Эль Примо. Эль Примо. Эль Примо. Ана жаққа қарай, бұлға қарай, Крисаға қарай секіремін. Шеллиға қарай. Примо. Е, Шелли, рахмет айт маған. А, иди сюда, е, жаңа ғана келе жатыр едің ғой, е. Жаңа келе жатыр едің ғой. Кел, кел. Мына жақта не болған, мына жақта уже. Бам! Бұрын. Метеорит. Жарып. И так жарып. И так жарып. Маған пофиг қылып жүре беремін ғой. Бері кел. Қазір ультасын жасап аламын. Ә, 10 мың қп. 13 банка. Ұттым. 5-ке көтердім. Енді мынаны 6-ға көтергенде менде уже 10-ақ жетпей тұр маған. Қазір кеттік, ал бір катка ойнар. Камера? Не істеп жатсың камерамен? Камера. Енді менде емес. Видео түсіруге болады ғой. И етіп қалуға болады. Қазір анау Барлиді шашлык қыламын. Бірінші ананысын деші. Әйтпесе. Мына 2 банка күшті, күшті, күшті. Бір банкадан қарағанда. Сосын кольтқа через кетеміз. Через, через кольтқа, через кольтқа, через. Через кольтқа. Секірекші ана жаққа қарай. Бам. Жабыстырып жібереміз. И мына жақта бізді біреу күтіп отырады де. А, жоқ, ана жаққа кетіп қалыпты. Бұл Криса. Енді бұл сен емес, мен Крисамын. Өлдің қасқа. Иди сюда. Эй, өлтіреді анау мені. Өлмедім ғой хотя бы. Хоть, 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 хотя бы. Ойбай, эл, кампион. Мәш. Аю, мен қосып өлтіріп тастаймын ғой қазір. Всё, қазір енді Ананы тауып алу керек. Иә, мынау криса ғой да. Мә, не жүр ғой. Криса емес. Поко ғой. Пако. Пако. Екеуміз де. Рахмет, метеорит. Оған. Бергеніне енді маған бір катка қалды. Бірақ мен уже көтердім. Негізі ше. Все, достар, большой сундук ашамыз. Бірақ маған қазір. В общем, бүйте салайыншы. Джессиға жақындап қалдым мен уже. Қазір 500 береді. Мен тағы бір катка ойнап жүрейін. Сосын видео түсірейін деп жатыр. Или, я түсіріп жүрейін деп жатыр. И сәлем, достар, сендермен бірге Рейден и мистер Баха. Міне, ол жатыр, короче, Бравл Старс ойнап жатыр. Видео түсіріп жатырмын мен, достар. Если что, достар, мен видео И түсіріп түсіріп жатқан жоқ қой. түсіріп жатырмын мен. Түсіріп жатқан жоқ. Түсіріп жатырмын мен. Әлі түсіріп жатқан жоқпын. Түсіріп жатқан И жоқсың ба? сәлем, достар, сендермен бірге мен Рейден және мистер Коха дейін отырмын ғой. Мистер Коха емеспін не. О, Розаға қарай тема Сәлем, секілді. достар, сендермен бірге мен Рейден және мистер Баха. Міне, ол Бравл Старс ойнап жатыр. Мен видео түсіріп жатырмын. Түсіріп. Короче, Халява, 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 халява. И ұттым мен, достар. Маған 520 берді, жетті. Қараңыздар, достар, 520 берді маған қазір, 520 береді, қараңыздар. 520 айттым ғой. Так, менде бір большой. Ашасың ба? Так, мен бірінші мынадан бастаймын. Давай, аш. Большой сундукты екеуміз Блин. аламыз. Иә? Өзің аша бер. Жоқ, екеуміз. А, давай, екеуміз. Давай. Екі рет секірдік. Үш рет. Бір, екі, үш. Енді мен Халява, ешкім түспеді. Бүгінгі видео осымен аяқталды. Достар, міне, осымен мен көп видео түсірдім. Ой, не. Достар, давайте. Мен қазір Джессиді ала салайын, иә? Менде зарядка болып жатыр. Жоқ, Джесси алмай, бір катка ойнап жіберейін. И бұл бітеді видео. Ал сіздермен болған осы видео. Иә, енді мен осы ойындардан, если Shadow Fight'тан мен видео түсіремін ертең. Жолдаймын. Ертең, жоқ, ертең емес. Иә, арғы күні ма? Мен ертең бірақ Астанаға кетемін негізі. Соған ертең түсіре алмайтын сияқтымын, өйткені машинада боламыз. Мен влог түсіруім мүмкін, достар, мен влог түсіремін. Айтпақшы, да? А? Мен зарядкамды әбден бүгін толтырып аламын да, сосын ойнамайын саттым. Бүгін. Сосын мен ертең влог түсіремін. Ертең влог шығуы мүмкін. Бүгін, Е, короче, мынау менің камерамен немді алып алды ғой. Влог түсіреді. Менде зарядка болып жатыр. Қазір мен ойнап тастаймын. Күттім, достар. Все, точка доступты өшіре салайын. И мынаны қоса салайын. Точка доступты өшіремін. Все, өшті. Bluetooth өшіре салайын. Мен ойын не алды. В общем, достар, міне, осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ал біз осында менде көп не болды уже. Міне, мен мынамен шығуым мүмкін. Міне, менде лайк бар, кар паркинг бар, и менде Shadow Fight бар. Достар, осы үш ойынның если Бравл Старстың жалғасын қаласаңыздар, лайк басып, комментарий жазып, арнаға жазылып, комментарий жазып кетің. Ойбай, колокольчикті басып, менің видеоларымды жіберіп алмаңыздар. Осы үш екеуінен қайсы видео шықсын? Мынау Shadow Fight или Car Parking. 30 минуттық видео бұл видео. Ал бәріне пока пока, достар, келесі видеода көріскенше, аман сау.